Сәлеметсіздер ме тағы да. Бүгінгі күнгі екінші видео болып саналады. Қазір жаңа келіп түскен нұсқаның талдайтын боламыз ағылшыннан. Так, тағы да сіздерде көбінесе сұрақтар туындап жатыр. Мына жерде бұл мендегі ешқандай да коммерциялық емес, сіздерге көмек ретінде арналған нұсқа талдаулық видео болып саналады. Сол үшін дұрыс түсінулеріңізді сұраймын. Бірінші сөз, бірінші сұрақ, the meaning of the word joke. Әзіл деген білдіреді, joke деген естеріңізде бар болса, joke, әзіл, яғни бізде әзіл деп отырамыз, анекдот, okay? Humorous анекдот. Қалғандарының уже қарамасаңыз да болады. Өзіңіз енді да отырсаңыз, бұларды бәрін талдаудың қажет жоқ, егер де сразу білетін болсаңыз, okay? Келесі, the similar meaning to the sentence, similar деген ұқсас. Мынау сөйлемге, мына сөйлемге берілген ұқсас мағынасын таңдауыңыз деп енді білдіреді. There is too much rain in the summer. Summer-да көптеген жаңбыр жауады. Бәрі summer, мына жерде in the summer, okay, rainy. Because it is rain, it rainy, okay? The answer is D. Next one. The third one is the sentence with drunk. Ерунде деген кезде ең бірінші сіз қандай дейсіз? Қандай суффиксті ing? Okay? Бізде білесіздер, ерунде да, continuous да, және participle one-да ing болады. Солардың бірі ерунде, yes. Қазір біз ерунде дейтін боламыз. Ең бірінші ing іздеп отқаннан кейін сіз ing жоқ сөйлемде тушып тастайсыз. Мысалы, көріп тұрған жоқпыз. И-да туш көріп тұрған жоқпыз. Си-да да. Және бейді да. Бізде бірақ жауап қалады дейдеген. The students look forward to going to the summer. Okay? То есть, мен сізде алдыңғы видеода айтқан болатымын. Гибридтер төмен де, яғни гибрид verb ing мен де, ерунде мен де жүреді деп. Осында етістердің бірі look forward. Алдыңғы видеода естеріңіз деп болса, ол get-тің түрлері, okay? Use it to verb ing. Сонымен қатар, екіншісі, to be-дің кескелген форма am is, was, were, used to, verb ing. Used to, verb ing болып табады. Тағы да алдағы уақытта кездесетін болса, оны да талдайтын боламыз, okay? Так, дальше. The word with negative prefix. Negative prefix деп отырғанымыз бізде предлог. Естеріңізде бар болса, алдында нұсқада да келген бізде. Вот бізде unre. Так. Егер де мысалға «ан» деген далатын болсақ, «дер стант» деген бізде сөз жоқ. Окей, немесе «андер» деген далатын болсақ, «стант» деген сөз бар. Бірақ бұл, естеріңізде бар болса, «компаунд». Әр түрлі, екі түрлі мағынаның қосынған басқа мағынаны беретін сөз болып табады. Окей, «understand», «undertake». Бізде негатив префикс ол «ан» дегенді білдіреді, бірақ «андер» деген бізде негатив префикс емес. «Андер» дегеніміз бізде «лес» деген мағынаны білдіретін префикс, окей? Так, «реде» отырамыз, «эгейн» дегенді білдіреді, «қайтадан» деген сияқты. «Редю» ет десе, «қайтадан жаса» деген сөз. «Рерайт» ет болса, «қайтадан жаз» деген сөз. «Реде» отырамыз, «эгейн». Сосын сіздерге көбінесе келетіні ол, мысалға, «менингі» бар, именно «ко» деген. «Together with» немесе просто «with» дегенді білдіреді. «Cooperate», «coworker» деген сияқты, окей? Сосын бізде көбінесе негатив префикстарға именно «un», «in», «ill», «im», префикстар, сосын «this» деген бар. «This» префикс. То есть сіздер сразу мысал «understand» деп отырамыз бізде ол түсіну деген ешқандай теріс, то есть негативны сөзді білдірмейді бізге, окей? «Undertake» тоже самое, «read» деп отырамыз, «қайтадан оқу» деген сөз, «reassure» тоже «қайтадан» деген сөз, «unbelieved», «unbelievable» деп отырамыз бізде, «believe» деген сену, «unbelievable», но «believe» деген сену деген есіпті білдіреді, «believable» деген сенімді деген, окей? «Trustful» деген немесе, «unbelievable» деп отырамыз сенімсіз, окей? Сол үшін бізде дұрыс жауабы «и» болады. Так, осы негатив префикстарды жаттап алсаңыздар болады. Мысалға, кстати, IL деп отырамыз, бізде L-дан басталатын
сүзірі қолады. Мысалға, legal болса, illegal дейін сияқтесі што. Оңай болу үшін, IL, немесе ill де отырамыз, именно L да масталатын adjective-тарға қолданды. Okay? Им де отырамыз, бізде білесіздер impossible деген бар. То есть, P-дан басталатын, немесе M-нан басталатын, immature деген сияқты. Okay? Сүзірі қол. Так, дальше. Correct adjective. Дұрыс. Сын есімді табыңыз. Worries, Z деп тұр. Так, окей. Бізде на жерде adjective берген. Я, дұрыс. Adjective берген еген. Z деген бізде қандай adjective-тің алдында бар? Окей. Superlative, немесе күшейтпелі adjective-тің алдында. Окей. Бізде күшейтпелі adjective-тің сразу Z істерсіздер. Либо most деген сөзді, либо ESC деген сөзді. Бізде most деген сөзді мен көріп тұрған жоқпын. More деген көріп тұр. Comparative. Но тоже ER де отырамыз. Comparative. LY де отырамыз вообще. Үстеудікі. More де отырамыз. Тоже comparative. ESC бізде бар мынау. Окей? То есть бізде жауабы сонда E болады. Күшейтпелі. Сын есім болып табылады. Окей? Қалғандары мынау, мынау, мынау бізде қандай салыстырмалы немесе comparative. Бірақ мына жерде, кстати, comparative-тің өзінде ER more мен ER бірге жүрмейді. Либо nearer, либо more near. Бірақ near деп отырғанымыз бізде бір ғана буыннан тұрғаннан кейін только ER жалғану керек. Бір ғана буыннан тұрса ER жалғанады. Екі буыннан жоғары болса more. More difficult деген сияқты. Okay? Немесе nearer. Okay? Faster деген сияқты. Түсінікті ғой. Бір ғана буын болса бізде ER. Екіден жоғары болса more деген қолданылады. Так, дальше. Алтыншы бір сұрақ бізде the correct form of the verb in the sentence. Дұрыс формасын табыңыз. Етістіктің дұрыс формасын табыңыз. Так, no wonder that she's so tired. Окей, то есть ол соншалықты шаршады. Таңғалмасақ та болады оған деген. She, бла-бла-бла, all the morning. All the morning дей отырамыз. Бүгін прям полностью таңертең деген сөз, окей? Егер де бізде Z деген көрсеңіз, немесе this дегенді көрсеңіз, немесе since пен for көрсеңіз, сізде ол қандай дұрыс айтасыздар perfect continuous. Perfect continuous деп отырғанымыз, қандай ғой? Have, has, немесе had деген сияқты, окей? Plus, been, verb ing. На жерде мысалға this дегендер көрсеңіз, сізде ол сразу have немесе has been verb ing болады. Ал егер де там before this-тің орнына before деген көрсеңіз, before тағы да бір басқа нәрсе беріп қояды, қасына before he went up деген сияқты went, for example, went to school немесе hang around деген сияқты, окей? То есть тағы да өткен шақты беріп қоса, оның кезде сізде had been verbs деп болады. Ал егер this дегенді көрсеңіз, сіз, окей? Since today деген сияқты. Онда сізде verb, то есть present perfect continuous болады. Значит, на жерде present perfect continuous бізде now бар, AED бар. Бізде she болғаннан кейін has been running болады. Окей, түсінікті болды деп ойлаймын. Окей, тағы да бір рет қайталай салайын, егер жатсаңыз. This деген сияқты көретін болсаңыз, окей? This day, this week, today деген сияқты көретін болсаңыз, кез келген this немесе z дегенмен. Онда сізде сразу present perfect continuous. Present perfect continuous-ын жасалу жылы have немесе has been verb 3. For example, has been verb 3. Verb 3 деп оны кешірім сұрайым. Verb ing. Running. Окей? Нәтижеде көріп тұрсыр verb ing деп. Так, дальше. The correct construction is there are. Зарез немесе зыра аның дұрыс жасалынған, жасалынуын көрсетіңіздер. In our garden, okay, it's not important, actually. Okay, 10 plum trees. Қандай plum trees? Okay, trees дегенге қарайсыз науынға. And an apple tree. Trees деп отырғамыз бізде көпше түр болғаннан кейін, бізде there are болады. Ал егер де бізде былай болса, in our garden, дәл осылай, просто an apple tree бірінші тұрып. Екі орналасатын болса, an apple tree, потом бар 10 plum trees болса, бұлай орындар ауысатын болса, екеуінің бірінші apple тұрып, бір apple, одан кейін бар көпше түрі тұратын болса, наоборот, ол кезде there is, немесе there was болады.
Өткені, даже если олың қасында көпше түр болса да. Сөйтті ғой. То есть, ең біріншісі, главное, егер де жекеше тұратын болса, there is, немесе there was деген ғой. Немесе there wasn't, деген жақта, isn't деген сияқты негатив формасы. Сөйтті деп ойлаймын. Окей. Сұрақтарыңыз болса, комментарий жазсаңыздар болады. The correct word order to make a positive sentence positive, немесе affirmative дейді оны. Плюс. Окей. Болымды сөйлеп. Так, my father works at his often, often late. No. Often, no. Often, I must my student is question. At the office, often works in the bench subject. Do you work miss? Ox, late, often. No. And this one is correct. Nishin, bench, najinibis. Often, adverb of frequency. Often, always, never, ever, hardly ever. Sometimes, деген сияқты, it's that үстеулер, сіздер етістіктің алдында тұру керек. Сынау көртіс етістіктің алдында тұрады. Okay? Adverb, именно осы frequency adverb, often, always, you know, never, деген сияқты етістіктің алдында тұрады. Сөйтті ғойыз. Егер де сізде мысалға ойлап қалсаңыз, модальный етістік болса, may, деген сияқты. Онда осы модальный етістікпен етістіктің ортасында тұрады. Екен ортасын бөлет, как барьер. Okay? Осындай often, never, ever деген сияқты сіздерде фрик үстеулер. Сөйтті ғой. Бір екеуі бар, сізде әр жерде жүрсе болатын, әр жерде де отырамыз. Либо басында, либо соңында, либо осы жерде. На жерде, либо на жерде, либо на жерде. Дәл осы жерде алдында, либо артында жүретін ол sometimes и occasionally. Okay, by sounds what my father works late at his office sometimes. Немесе sometimes my father works late at his office. Немесе my father sometimes works late at his office. Сөйтті деп ойлаймын. Okay, ал often деп отырғанымыз осы жерде тұру керек. То есть modal verb бар болса modal verb-тан кейін, егер modal verb жоқ болса, ну, то есть етістік пен modal verb-тің арасында. Егер modal verb жоқ болатын болса, етістіктің арасында алдында тұра береді. Okay? Сұмты болды деп ойлай. Дальше, тоғызыншы бізде сұрақ. The appropriate, жібілесіру жа, appropriate сәйкес келетін вариант. Нұсқа, there, бла-бла-бла, heavy traffic in the center in Алматы. Так, there is always, this one is correct. Не үшін, өткені to be-дан кейін жүрет бана, adverse frequency. Often деген сияқты, мына жерде етістіктің алдында жүретін болса, ал to be деген кезде, наоборот, to be-дан кейін жүреді. To be-дан негізі етістік қой, бірақ именно to be-дан кейін жүреді, ал етістіктің өзі алдында жүреді. Обычно етістіктерін, окей? For example, go болса, go-дың алдында. I often go болады. Ал егер сіз бай to be-мен болса, I am often late деген сияқты. Окей? То есть, мен обычно кешігіп жүремін деген сөз. To be-дан кейін жүреді. Now to be бізде, ал now to be-дан кейін жүретін always. Сөйтті ғой. Так. Сосын, тағы да келесі, сосын тағы да ескі исключение біліңіз кесе, ол бұлай. Always been, обычно ever деген етістіктер, don't, немесе, ну, отрицательный форм бар, кез келген, одан кейін барып жүрек. Мысалы, I don't always go shopping деген сияқты, немесе ever. Ал қалған етістіктер don't-тың алында жүрек. For example, I sometimes don't watch TV. Деген сияқты, мен кейде телевизор көрмеймін, окей? Ал негізі don't-тан, немесе doesn't, короче, отрицательный формадан кейін жүретін естер осы. Тоже исключение болғанын көбінесе келеді сізге. Окей, есіңізде болсын, үстеулер жаңа айттым, sometimes мен occasionally басында, немесе бағанағы етістіктің алдында былай, немесе соңында жүруі мүмкін. Сосын тағы да исключение бізде always been ever, всегда отрицательный формадан кейін жүреді. Сонды деп ойлаймын. Көбінесе өткені олар исключение бірге болғаннан кейін, сізге көбінесе исключение нәрселерді қайта-қайта береді ма, білмейді ма деген сияқты. Окей, түсінікті деп ойлаймын. Оныншы сұрақ. Complete the sentence. Ottawa is the capital of Canada. Оны түсіндірме қоса да болады шығар, окей? Так, дальше. Sentence with complex subject. Complex subject деген оңай түсіндіріп кесім болсам. Бірінші парты passive voice, екінші парты to verb one болады. То есть, екі партқа бөлінген, өзі комплексі өте күрделі, passive voice. Passive voice деп отырамыз алдында, to be-дің кез келген формасы жүреді. Am, is, are, was, were, been деген сияқты. Окей, кез келген формасы. Потом, verb 3. Енді қарап көріңіз өзіңіз. Мысалы, на жерде children set, на жерде to be бар ма? To be-дің кез келген формасы been, там,
Эмиза озгуа деген жоқ, соғышын алып стаймыз. На жерде if-тан басталып тұр, бізде вообще бұл деген conditional. Немесе не болу мүмкін. Қалай сабжанчик мүт болу мүмкін, окей? Мүт болу мүмкін, егер де сізде болсай ғана келетін болса, жартысы ғана келетін болса. Окей? Так, дальше. На жерде тоже эмиза озгуа деген жоқ. На жерде тоже эмиза бар, бірақ на жерден өрпісі емес. Соғышына болмайды. На жерде сейді қалайтын болсаңыз, нағарыңыз. To be бар, и verb 3. И to мен verb 1 тұр. Болды, значит, сізде си болады. Кстати, егер де subjunctive mood-ті түсінбей жататын болсаңыз, жазсаңыз болады, subjunctive mood-қа арнайы 15 минуттық қысқа әрі түсінікті видео арнайтын боламын. Келесі, 12. That word that is not adverb. Adverb деп тұрамыз. Үстеу емес. Not деп тұрғызды. Not деп айдерлеп қосаңыз болады. Not деген нәрсені, окей? Үстеу емес сөзді табыңыз. Often деп тұрамыз бағана болды. Бұл үстеу. Үстеу. LY-ларын дәрі үстеу. Almost деп тұрамыз почти. Тоже үстеу. Бізде саны деген. Қандай саны? Ну, қандай? Прям далада күн шықты тұр. Қандай саны? Окей? Actually, you know it. Обычно why деп отырғамыз бізде ненікі? Cloudy, sunny деген сияқты adjective-тің суффиксы. Жынақ, суффиксы, окей? Сошын осы why болады, sunny. Так, дальше. The correct form of the verb in the sentence. Дұрыс verb-тің табыңыз формасын. You haven't, for example, haven't-тәңе verb-сі тұру керек сегді. Потом на жерде бла-бла-бла till the end of the lesson. Окей. Verb 3, бізде на verb 3 емес. Өшіп сәйміз. На verb 3 емес. Бізде үш жауап қалды. You-дан кейін has to болмайды. Өшіп сәйміз. Осын have-дан кейін всегда to деген болу керек. Infinitive. Have to, как должен, must деген сияқты. You haven't handed in, you have to do it. Till the end of the lesson. Окей. You got it. Then, антоним of the word. Окей, антоним деп тұр, синоним тауып қоймаймыз ешқашан, окей? Nice деп қоймаңыз. Көп несе студенттер қателеседі. Дұрыс оқымай қалып берілген деген сияқты өзіңізде студенттер бар. Сол кезде қараңызда дұрыстап антоним, либо синоним деген сияқты, окей? Антоним болғаннан кейін былай жазып қойсаңыз болады, ұмытқаны үшін қарама қарсы деп. Так, это that. Самый easy. 15. Complex object. Сізге көбінесе ше осы нені береді исключениялар. Сол үшін исключениялар жаттап алыңыз. Егер де білмейтін болсаңыз, осы сабақтарыңыз болады. Апай исключениялар жібересіз ба деп жіберемін. Okay. Let you go. Исключение. Let you go. Немесе make, let, had better, would rather и modal verbs. Кроме have to, has to, had to and ought to. Okay. Келесі. The correct variant of the report speech. Report speech-тің дұрыс варианты табыңыз. Берілген сізге John said, I'm. John өз-өзін айтып тұрғаннан кейін, нәжірге he болады. Okay? А, онсыз да бар екен нәжірге. Am деп отырғамыз present simple. Present simple артқа бір шаг жылжиды. Past-қа, okay. Past simple-ға. Past simple am-ның қандай? Ну, то есть, he-ға past simple қандай? Was. То есть, зіне, was going to visit again. Артқа бір шаг болады, егер нәжір said болса. Егер на жерде там John says болса, he is болу үші түгізе. Окей? То есть на жерге қарайсыз, артқа бір шақ жылжиды, артқа бір шақ жылжмайды. Present-кі бізде past, артқа бір шақ, егер деп там say тұрса. Past-кі past perfect. Had plus verb say. Окей? Ал егер де там say болып тұра берсімса, present simple ма, present simple да өзінде қалады. I'm going to болса, he is going to болады. Ал егер say болып тұрағаннан кейін, біз am-ді хейдікін өткен шағы өз қайналдырып жердік. Егер на жерде өз болатын біса, біз қалай жаз жүршедік? Қалай өлесіздер? Had, мен сіздерге айттым, past perfect. Өздің үшінші шағындай, to be, was, were, и, been. Егер на жерде өз болатын болса, әмінің қолында. Окей? Дәлші. The type of the sentence. А, вот, мен сіздерге айттым, жартысы ғана болатын болса, онда сапасық мұт болатын. Екінші мен үшінші conditional-сын. Now, екінші conditional көріп тұрғандарыңыздай, жартысы ғана болып тұр, значит, бізде бұл subjunctive mood. Окей? Егер сұрақтарыңыз болса, subjunctive mood, report speech қандай да бір сұрақтарыңыз болса, жазсаңыз болады, төменге, мен сізге келесі жолы, соның дұрыстап талдап беретін болады.
Қазір біз сізге қосқан білдіңіз керек. The sentence was drunk. Дүрін зимен берілетін. Естер әттім, ең бірінші нен зимс, ING-ларды. Окей, нәзі жерде ING жоқ, сразу ұшыптаймыз. ING жоқтады, сразу ұшыптаймыз. Бізде үш сөйлем қалды ING-мен. ING-дің алдында, егер to be-дің кез келген формасы болса, continuous. Continuous. To be бар ма? Кез келген тұр, continuous. Вот, мынау бізде жауабы. Весер go on reading. То есть, бізде кез келген preposition-нан кейін тұрдымса, предлогтан кейін, онда бізде герунди. Все, окей. The current form passive. Passive voice-тың ерекшелігі, мысалы, continuous-тың кез келгенде, to be-дің кез келген формасы болса, am, is, I, was, were, been деген сияқты. Сосын, were by ING жүрсе, continuous-та. Ал passive voice-та verb ing-дің орнына дәл осындай формада, бірақ үш жүрет. ing-дің орнына үш келеді. Окей? Қалған бәрі to be. Енді қараңыздар. Will publish, would publish, то есть, на жерде be деген кез келген формасы жоқ қой be-дің. Мынада бар. Мынада жоқ деп ұшырсаймыз. Мынада бар, мынада бар, үшеуінде бар. Енді бір қарасаңыз, сізде мына жерде тоже бар. Мына жерде бар, үшеуінде де бар. Be-нің алдында не болу керек бізде? Verb 3 болу үшін алдында have немесе has деген сияқты болу керек. Ал жерде has деген болмайды, өйткені modal verb-тан кейін всегда бірінші етістік тұрған. Бірінші етістік тұрады. Сол үшін have been. Okay. Үшінші етістік болу үшін алдында have деген болу керек. Okay. Өзі үшінші етістік өзіне өзі болып тұра алмайды. Болады, бірақ екінші participle to-да, бірақ жерде бізде айтып тұр, как tense ретінде. Етістік ретінде. Так, дальше 20-шы сұрақ бізде. Біріншіні істейміз. Берілгені қоямыз. Бізде берілгені жерде берілген. Read the and choose the best title. Значит, мынаған тақырып таңдайсыздар. Puffer fish, strange behavior, porcupine fish, keeping safe, how to look attractive. Окей. Теперь сіз қарап шығасыздар. Some fish have unusual ways of keeping themselves safe. Окей. Keeping safe туралы айтылған мына жерде. When puffer fish, окей, puffer fish туралы айтылған, are danger, дальше, давайте. Ways of, значит, мына жерде ways of keeping themselves safe. Қалай өздерін сақтаудың жолдарын айтады мына жерде. Danger, with water or air, там дальше. Normal size, now, қалай frightening болып көрінеді, қорқынышты болып. Hard to eat, double gulping water, unattacked. Which is covered, for example, now, өзінің тікенектерін жабады деген, ну, инелерін, кейбіреулері былай істейді деп жазған. Окей, значит, бұл жерде қалай қорғанудың жолы әртүрлі фиштарға арналған. Мысалы, әжеге puffer айтқан, әжеге now fish-тің түрін айтқан, yes? Porcupine, окей? Мына жерде екі түрлі фиштарға айтқан, то есть, бізге екі түрлі фишті айтқанда, олар қалай бір-бірін қорғанады. Біреу needle арқылы, біреу frightening болып көрінеді деген сияқты. Значит, бізде қалай ең басындағы сөйлемнен біреу болады, несі үшін тайтылды. Қараңыз, some fish have unusual ways дейді, и дальше сол ways-ты қалай өздерін қорғайтын туралы айтады. Окей? Бір обычный тайтыл деп берген кезде, сіз бірінші сөйлемді мықтылап оқыңыз. Осын дальше сол тақырыпты, мына тақырыпты дальше ашып, асықпай ашатын болса, то есть, мысалдар келтіріп, now fish нанда деген сияқты, әрбір түрінің келтіретін болса, немесе басқа да мысалдар келтіретін болса, бір-екі мысал болды, значит, сізде мынау маңызды тақырып деген сөз. Обычно маңызды тақырып сізде бірінші сөйлемде болады. Точно. Немесе соңғы сөйлемде. Екі сөйлем біріне айтасыз, окей? Бірақ көбінесе 80% біріншісіне. Бірінші сөйлем тайтл десе, окей? Так, дальше. 21-ші. Correct verbs in the sentence. A lot of people, окей. People деп отырғанымыз бізде they-дің орнында тұр. Окей, visit деген сол үшін дұрыс болады. Visit емес. Visiting болу үшін алдында to be-дің кез келген болу керек. Continuous болу үшін to be болу керек қой. Been-нің алдында үшінші verb 3 болу үшін не болу керек? Жаңа айттым сіздерге. Мына жерде естеріңізде бар болса. Been болу үшін алдында have деген сияқты болу керек. Немесе had деген сияқты кез келген have-тің түрі. Помните, verb 1, verb 2 өзі жүре алады да, ал verb 1 tense болу үшін алдына had немесе has болу керек. Так, дальше. Visited деген болады. Visit деген болмайды, үш шағымыз. Have visit деген болады, өткен көпше has деген болмайды, to visit деген болмайды. Сол үшін бізде жауабы A, D and F. Дальше. The plural nouns, көпше түрдегі зат есімдер. Окей, children сразу. Minerals, минералы, то есть минеральные вещества, немесе, ну, цены взрез, о чем я.
article, advertisement, реклама, child, blah-blah, wizard, no, paper, no, people, okay. We have A, B, and the H. Так дальше, plural, кстати, к общей. Okay. Singular, деген singular, жекеше. Singular, жекеше. Okay. Plural, к общей. Дальше, the synonym to the word special. Special, на сөйлемнің ішіндегі синоним табын сынанышне. Okay. Critic visited the teacher and they wrote about it in special newspapers. Okay. Негізінен мен өзім ағылшын достаточно жақсы білгеннен кейін, мұғалім болғаннан кейін мен білемін special қандай мағына білдіретін. Ал егер де сізге егер де кез келген special-тың орнында басқа да бір сөз болса, өткен ол тіл ғой, қанша миллиондаған, миллиардтаған сөз бар. Ол үшін шатаспас үшін бар жасаңыз болады. Жеп спайс, сені де айталамын, жұмыс жасайды деп сіздерге де, окей? Так, олар былай жасайсыздар. Барлығын оқып шығасыздар да, бір-біріне синонимдерін іздейсіздер осы ішінде. Обычно сізге синонимдермен береді, окей? То есть expensive, old-fashioned, modern, particular, daily, specific, weekly, popular. Expensive-ке бар ма мына жерде? Ешқандай жоқ. Old fashioned қабар ма? Том, old, бұрынғы модада кенеттен сақа жоқ қой. Modern де отырамыз, типа, новый, заманауи дегенде жоқ. Заманауи мен атақты бір-біріне синоним болмайды ғой. Daily де отырамыз, ежедневный, жоқ. Weekly де отырамыз, апталық. Particular мен specific де отырамыз, біз бір-біріне синоним. Specific де отырамыз прям арнайы, специфичный, тоже particular де отырамыз сондай. Special де отырамыз специальный. Окей? Егер мынаның орнында просто мен сізге айтып отырмын, кез келген жағдайға дайын болыңыз. Сізге кез келген синоним келуі мүмкін. Сол кезде сіздер аласыздар. Осылар сөздерді бір-біріне түсінетін болсаңыз, қатты қиын сөздер білмейді, негізінен сосын бір-біріне өшіріп тастайсыздар. Осылай бір-біріне синонимдер тапсаңыз болады ішінде. Окей? Специальный деген сөз вполне изи сөз негізінен. Егер де басқа қиын сөздер қалса, осындай жолмен бал алсаңыз болады. Дальше. Немесе, кімде қандай да бір идея бар, сөзді білмесеңіз қалай табуға болады, мен сияқты астына жазсаңыз болады, барлығына пайдалы болады деген үміттемін. Так, дальше. Correct endings of the proverb. Мақалдың соңын табыңыз. There is no place like home. Оны барлығы біледі шығар. Easy. Okay. Дальше. The first conditional sentence. First conditional тоже easy. Баса present. If парта. Баса деп айтып қойын. If парта present. Немесе whether деп айтсаңыз болады ол жақта. Көбінесе if whether. Тағы да басқалар бар. Оның қазір мен ашып қойын айтып. Так. Сосын и will. Немесе shall. Так, енді біз қараймыз. If парта бар. Хат-хат деп отырамыз бізде үшінші. Өшіп сәйміз. Осылай өшіп отырыңыздар. Просто кейбіреуден ұмытып кетуіңіз мүмкін өшірмесеңіз. Так. If I had time now, I'll help you. Окей, okay. Will деген бар, оның қысқартылған формасы. И have. Окей, okay. Present, past, future нажақ. Окей. Okay. I'm going to start. Но просто собирается деген. Там, if деген қайда парты жоқ. На жерде тоже if деген парты жоқ. На жерде тоже if деген парты жоқ. Немесе whether деген сияқты, окей. Okay. На жерде бар, бірақ өткен жақта. Екінші бұл. Conditional. На жерде вообще не ол бізде? Wish-тармен листерін екен уже. Subjunctive mood екеуде. Окей? Subjunctive mood-тың past формасы. Так, сонда бізде жауабы, тек қана бір жауап, be болады. Дальше. Окей, мына сұрақтың бізде жауап басын дұрыс келмепті. Кешірім сұрайын, бізде қалай бар, солай шығарып тұр негізінен, окей? Так, кімде басы бар, если сөз жіберсеңіздер болады. Айтсаңыз болады, немесе жазып жіберсеңіз болады. Так, примерно мына сұрақта не сұрап тұр деп ойлайсыздар. So, там, want, here, make деп отырамыз. Бізде complex object болуы мүмкін, кстати, да. Менің пайымдауым бойынша. Егер complex object бар болатын болса, so, verb one, complex object помните, біз бірінші нұсқадық verb one, былай дейсіздер ғой. Complex object десе, немесе күрделі тоқташты verb one, verb object, verb two дейсіздер. Verb one, object деген адам аты болуы мүмкін, немесе кез келген noun, verb two. Окей, okay. Енді осылай жазып болғаннан кейін сразу алдына қарайсыз доминантный. So. So деп отырамыз бізде либо ing, либо просто cross деген болады. Нулевая форма, окей? Okay? Значит, бізде на жерде
ing мен тұр. Значит, бізде дұрыс деген сөз. Елу-елу, помните? Сол деген. So, here деген тоже самое. Here-ді қарайық енді. Here, verb one. Кескелген формада тұрса болатына, өткен жақ болса да без разницы, okay? Марат, object, verb two. Мен сіздерге айттым жаңа. Либо нулевая форма, либо ing. На жерде ing да дұрыс, и нулевая формада. Сон білема, білмема, сон көрушілік сіздерге берген. See and D. Так, дальше курик. Listen to the teacher carefully. We used too much. Даже verb one bar, object bar, verb екі жоқ. Осылай белгілеңіздерде. Шоқсын жоқ бас. Verb one bar. Okay. Дальше object bar one, verb two жоқ. Даже verb one bar, verb two bar, ортасында object жоқ. I want him деген сияқты көріп, қонан жерде object want-тан кейін. Дұрыс емес. Make, вот. Make verb one. Object, verb, object, students, the деген бола беру мүмкін, алдында e деген сияқты, без разницы, артикліге қарап қалмаңыздар. Do verb to. Кстати, make деп отырғанбыз, енді тексересіз соны. Make деп отырғанбыз бізде не? Исключение ғой. Make, let деген, помните? Сол үшін to деген болмайды. Make the students do деген болу керек. Нулевая форма. То есть, алдында либо to да болмайды, либо ing да болмау керек. Кейбіреулеріңіз ойлап қалуыңыз мүмкін. Verb one бар, object бар, verb екі бар деген сияқты сразу. Олай белгілемеңіздер. Бірінші осылай белгілеп алыңыздар, verb one, object verb two деп. Одан кейін барып сіз make қарайсыз, там алдында to, немесе gerundi, либо нулевая форма екен қарайсыздар, окей? Надеюсь, олай қарайсыздар деп. Қарауларыңыз керек, сол кезде барып аласыздар. Так, жаңа, вот енді келесі сұрақ, verbs in passive voice. Passive voice ырықсыз етістік, ырықсыз етіс, етістігіміз кетішімізді. Ырықсыз етісі отырамыз бізде білесіздер. Мен сіздерге жаңа айттым. Любой кез келген форманың бие и вебсіре. Изи. Бізде гиф деген берілген. Қай. Би бар, вебсіре бар. Все, дұрыс. Би жоқ. Би бар, вебсіре бар. Көріп тұрсыз тұрға, дұрыс. Осында жер тас деген бірақ, не ғой, үшінші шақ. Кстати, да. Үшінші шақ планы, бірақ. Ну, то есть, үшінші шақ планы, кешейді. Ит қона, иттің орында тұраны, өз, дұрыс қой. Дұрыс самай, has, әне, дұрыс емес, дұрыс емес, бензиген жоқ кен ол кешім сайын. Is, вот, is, и, to be, и потом verb 3, дұрыс бұна. Үсінде, a, c, e, дәрші көріп, қарап көр екенді. Gave, to be жоқ, to be жоқ, to be жоқ. Все, is, was, will be given. Так, дәрші, 28-ші. The definite, definite, the деген артикл. Indefinite деген e немесе in. Indefinite десе. E немесе n. Definite деген the. Isn't used with the words. Қолданбайды. Piano мен бізде қолданады. Sun, okay, star, okay, бізде әлемде бірақ нәрсе болса қолданады. Sky, okay, бәріне қолданады. Okay, America, Monday and London. Қаланың кез келген атында қолданбайды. Мысалға, Астана десеңіз, I live in the Астана емес, I live in Астана. Okay? То есть, қаланың атында қолданбайсыз ешқашан. И потом, on the Monday демес, on Monday. Да, екеу қаланың елдің атында қолданбайсыздар. Қай, штаттардың артында, басқа нәрселердің атында тоже қолданасыздар. Қай, бірақ, Американың алдында, то есть, ел болғаннан кейін оны қолданбайсыздар. Қай, ел, қала, және де бізде қолданбайды. Ең алдында, апта күндердің алдында. Егер сізден шатасатын болсаңыз, астына жазсаңыз болады. Көп шатысатын тақырыңызды жазыңыздар. Соларды аз уақыт ішінде талдап беретін болам мектеп. Так, келесі reported questions. Reported questions деп отырғанбыз. Бізде білесіздер жаңағы қалай төлеу сөз. Окей? Помните, мен сіздерге айттым. Ask болатын болса, артқа бұршақ. Мына жерде will болса, will-дың артқа бұршағы қандай? Would. Окей, бізде сұрақ екен. Мына жерде көріп тұрсыз сұраулы. Сұраулы болса, былай жасайсыздар. Екеуін орналастырасыздар. Екеуінде отырамыз. Will мен I-дің. Бала болады. When I will know. Бірінші бай ауыстырып аласыздар, дәрші бай. Осы үшеуін білерсе, қалғандар дәл осылай қалай береді. Time-нан басқалар. Time қалай өзгеретін келесі нұсқаларды келсе көрсем. When I will know. Так, енді асқыт болғаныңен артқа бұршақ дедім, ә? Сізде бай орналастырасыз всегда ең бірінші. То есть, наны will-ды өткен шаққа айналдырмастан бұрын, сіздер орын ауыстырасыздар. Subject пен и сұраулы will-дың. When мен емес, when тұра береді. When осылай алдында сейді тұрады.
Дангин, ин брышмин, и кончина гонострас. Уннакинга, и кончина, и шиншисус гонострас. Или, окей? То есть, значит, айдун горнам сала. Our children болса, our children мим косып бірге. Наунны гонострас. То есть, сұралы сөйлем и наундыга. Сөйлеу қалмас, только our даған алмамыз деп. Our children болса, our children ді бірге. То есть, subject, общий subject бәрін бірге аласыздар, и кен гонострас. На жерде бізде I. Subject, окей? Сол үшін біреу ақпаны ем, біз біреу ұнналып тұрық. When. Потом, I the, кім жүзім, student. When the student, бізде на жерде, when the student, окей, the student. Там, will кі өткен жаға would. Ал қалған бәрі қала береді, would know. Әгенді бұлай. When, when he would know, кстати, the student on a he did it, okay? He would know the result of my answer. Again. My deal comes, Nina Kimis, now student will work. My, и I, now student use it. Okay? The student, in the same time, he won't go, she won't go, when she, he would know, my deal will work. He would know, his answer will work. She was not like he was, okay? Біреу өзгеріп, екінші өзгермей қалмайды ешқашан. When he would he know емес, бізде сұрақ тұр деп болмайды. Біз айттым, орындарын ауыстырасыздар. When he would know the result of he did. He мен he болмайды ғой. She мен he болады. Дұрыс емес. When he would know the result of his result. Okay. Үлкен he мен his болады. Дұрыс. When he will deal with Auspan, Auspan does she say? No, Auspan she says. She says what? When will he? No, after the other one. Will when he will not do it. That's it. When will he be? Just when he must do it. So the job is easy on the other. Okay. Так, так, да, report questions. Так, да. Сұрақтарыңыз болса, астаға жасаңыздар, бұлар топтай, сүндіріп кетем келесі сабақта. Так, дальше. In the reading, то же самое. Ең бірінші, берілген оқыстар. Read, complete the sentence. Complete the sentence. Значит, на жердегі тұрған сөйлемді толықтыр. The writer gives advice how to blah-blah-blah. Okay. Так. Былай жасайық, давайте. Мен сіздерге 10 секунд берем. Осы экранды түсіріп алыңыз. Сосын, бізге жауабын жазып жіберіңіз. Қайқу бақыт біріншіде кетпесін, екіншіден сіздің түсініңіздер, ең біріншіне оқимыз, сол нәрсені біз уже теорияға, теорияны практикаға айналдырайық, давайте, енді де отырмын деп ойлаңыз, бірінші сұрақты оқисыз, екінші жауаптардың барлығын оқисыз, естеріңізде бар болса, сосын, наны текст оқыған кезде, не іздеп отқаныңызды точно білуіңіз керек. Сұрақ міне тұр бізде, наны оқы деп тұр. Мына жақтағы how to blah blah. Барлық нәрсе керек емес, именно осы сұраққа жауап керек бізге. Осындан барлық белгенін түсініп, осының ішіне мына жерге қояды. Именно қайсы нәрсені gives advice, advice бізге совет берді, не істеуге деген. Осы қандай совет беріп тұрғанын біз ішінен тауып айтыңыздар маған. Осысын сіздерге сразу жауабын жазам. Бірінші адам ответін жазғаннан кейін сразу жауабын жазам, окей? Так, дальше, мен сізге 10 секунд берем. Түсіріп алыңыздар. Бір. Жарайды болды. Түріп алсаңыздар, осы видеоны көріп болғаннан кейін жауабын жазыңыздар. Мен сіздерге сразу бірінші адамнан кейін жауап айтам. Просто мен сіздерге білгім келіп тұр, практика қалай айналдырған. Келесі, сабақты қорытындылай келе, бүгін біз толықтай бір нұсқаны талдадық. Бүгін келіп түскен көбінесе студенттердің қателесетін сұрақтары, сізге бірінші комплекс объект пен субъекттің айырмашылығы, герунди барлығында да ing бар. Осылардың айырмашылығы participle to мен passive voice-ның айырмашылығын көпсі білмей жатады, өйткені екеуінде де verb сұрайды. Егер де осы жақтан сұрақтарыңыз болатын болса, именно қайсысынан көп қателесетініңізді жазып жіберіңіз. Бірінші былай, егер де бірінші болатын болса, object пен subject деген сөз комплекс, герунди мына participle ing деген сөз, мыналар общий үшеуінен, немесе participle 2 passive voice деген сөз. Осы үшеуін біреуін жазыңызда, былай үш деген сияқты, мысалы үшіншіден көп қателесіп жатсаңыз, плюс жазыңыз. Осының қайсысында көп болады, 20 адам. Сол бойынша ертең
немесе қашан болады сол осы тақырыптар бойынша. Сразу арнайы сізге видео дайындайтын боламын. 15 минуттық қысқа нұсқа, сонымен қатар көбінесе тесттермен беретін боламын сол тақырыпқа көбінесе, окей? Балқосатын боласыздар. Осы видеоны көргендеріңізге рахмет. Қандай да бір сұрақтар болса, комментарияға жазыңыздар. Всегда жауап беремін. Сразу көре салысымен. Сонымен қатар достарыңызға осы видеоны таратып, бөлсеңіз, оларда қуанышты болушы еді, оларда балын көтеруші еді. Көргендеріңізге үлкен рахмет. Ертеңгілік тапсырушыларға, алдағы уақытта тапсырушыларға ентіні сәттілік тілеймін. Сұрақтарыңыз бар болса, қысылмай жазыңыздар. Әрқашан көмектесуге дайынмын. Және де осы видеоларды сіздер үшін көмектесу үшін ешқандай коммерциялық емес түсіріп отырмын. Окей? Соңына дейін көргеніңізге рахмет. Сәттілік сіздерге. Аман болыңыздар, сау болыңыздар.